Психологияда Карпманның үш бұрышы бар ғой. Осы үш бұрышында да болу дұрыс емес деп айтамыз. Соның ішінде спасатель болуды біз көбіне дұрыс емес дейміз. Тек қана спасатель болуды емес, тиран болу да дұрыс емес, жертва болу да дұрыс емес. Бірақ көп адамдар оны дұрыс түсінбейді екен. Сонда спасатель болмау керек деп айтасыздар, адамға жақсылық жасамау керек па не деген сияқты. Алла разылығы үшін, сауап үшін жақсылық жасау басқа нәрсе. Жақсылық жасау керек адамға. Ал спасатель рөліндегі адамның жағдайы бөлек. Спасатель рөліне, құтқарушы рөліне кіріп алған адам, оның артынан қарымтасын күтетін болады. Мен жақсылық жасадым, маған да жасасын деген сияқты ар жағында өзінің выгодасы тұрады. Ал Алла разылығы үшін жасаған нәрсенің сен қарымтасын күтпейсің ғой. Жасадың жақсылықты, Аллаға тапсырдың. Яғни спасатель болу деген сөз адамды жертваға түсіру бір жағынан. Яғни құрбан ету адамды. Оның барлық істерін сен өз жауапкершілігіңе алып алу. Бір күні міндет ету сөйтіп. Мен оған жақсылық жасап едім, ол бүйтті, сөйтті. Ол жерде ешқандай жақсылық жоқ. Сондықтан да бұл жерде айырмашылық бар. Алла үшін жасау деген бір бөлек, спасатель рөлінде болу бір бөлек нәрсе. Осының ара жігін ажыратып алу керек.